Şümkent Kalalıq Mediniyet Tillerdi Damıtu Jäne Arxivtik Basqarmasına Qarastı Şümkent Kalalıq Zoologiyalıq Sayabağının Başısı Nurgazı Buqarbay Arnayı Pres-Tur Ötkizdi. Bastı maqsat äläumettik jelilerde taralğan hayvanattar bağındağı januarlardıñ azdığı jayında teris pikir, sınıy maqalalarğa jawap beru boldı. Şümkent kalasındağı zoologiyalık sayabak 1980 yılı 19 sәуірде aşılgan. Alğashkı kezde 75 aң türinin 350 danası bolgan. Al kazır 290 türlü 2612 bas januar bar. Onun içinde kızıl kitabına aңдардың 24 türü енген. Зообақты жабу балалардың балалық шағына балта шабу деп білем. Мұнда күнделікті қаншама балалар аңдарды тамашалауға келеді. Сайбақты жабу деген пікірге келіспеймін. Жылдан жылға зообақтағы аңдар көбейіп, жаңа түрімен толығуда. Демек жұмыс жақсы жүргізілуде. Аю арыстан секілді аңдарға арнап жаңа орын дайындалып жатыр. Бұйырса жақында жайғасатын болады деді Нұрғазы Бұқарбай. Бұл жерде пресс-турдың мақсаты, кеше өздеріңіз көріп жатсыздар, мынау бұқаралық ақпарат құралдарында айтылды. Мынау Facebook парақшасында, Instagram'da бір келеңсіз жаңағыдай ақпарат тарап жатыр. Мынау зоотюрма, концлагерь, зоопаркті құрту керек емес, сасық. Бұл жерде жануарлар қарны аш, өліп жатыр дегенге осының бәрін жауабын көруге сіздер сұрақтарын тікелей берсеңіз, сол жерде тікелей сөйлесіп айтсақ па деген мақсат сол. Сіздерге барынша көрсетіп жатырық, мәліметтің бәрін берем деп жатырмын толығымен. 30 гектар аумақты алып жатқан жануарлар бағы еліміздегі 3 зообақтың бірі. Кәсіпорынның 138 қызметкері хайуандардың күтімімен айналысады. Олар әрбір жануардың тазалығына, дезинфекциясына, тамақ режимдерді түрлі ауруларға қарсы екпе салдыруына, денсаулығына аса мән беріп, жіті бақылап отырады. Қазіргі таңда аталған орынды жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Толығымен 2023 жылы аяқталады деп жоспарланған. 5-6 жылдық динамикасы бойынша 6 жыл алдын бізде 168 түрі болған болса, қазір 290. 6 жыл алдын біз келген жылы 1 жыл 180 мың келушілер болған болса, 6 жыл алдын қазір 400 мыңға жеткізіп жатырық. Оның бәрі біздің жұмысымыздың көрсеткіші. Ол зоопарк жаман болса, адамдар келмейтін еді. Зоопарк жаман болатын болса, аңдар өспейтін еді. Ол түрлі-түрлі осындай факторлар біз айтқызып. Қала мәслихатының депутаттары мен журналистер жан жануарлардың жағдайын көріп жаңарған зообақты көрді. Бақтағы жануарлардың дүниежүзілік стандарттарға сәйкестендірілген орындарда жайғастырылғанына көз жеткізді. Наскен Скандар, Талғат Елеубеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.